Сәлем, достар! Бүгінгі видео влог болады. Бүгін ауылымыздың 80 жылдық мерейтойы. Соған қазір біз концертке барамыз. Келіп ағу ата-ананың. Көз алдыма бір құсым көкте деген. КВН ойыншыларының өнерін тамашалауға шақырамыз. Қонақтарымызды ортаға шақырамыз. Көңілді қошеметпен қарсы алайық. Тойымыз құтты болсын, ауылымыз өркендей берсін, өсе берсін. Анда әйелдің рөлін ойнайтын жігіт пен ойнай алмайтын жігіт болады. Сонымен көреміз, әйелдің жігітін қатырып ойнайтын жігіт. Әйелдің рөлін. Мә, привет, Алисамет, қалайсың, жақсысың ба? Өзіңде қалай, ойын қалай, күшті болып тұр ма? Мама күшті киініп алып, микрофон жасамайды, қасқа не болды, жақсы ба? Жасап тұр, жасап тұр, жақсы. Жасап тұр ма? Қоспайсыз ба, құсы, кәдімгі қатырасың сен де. Үш жеті киіп алған, зеон ау деймін да, походу. Иә. Қасқа жақсы, пока, чмоки. Әрі қарай жалғастырамыз. Сонымен әйелдің рөлін ойнай алмайтын жігіт. Қалайсың, Алисамет? Жақсы, жақсы, өзің қалайсың? Мә, күшті костюм киіп алыпсың. Иә. Тихуандікі сияқты да. Иә. Күшті екен. А ты? Я люблю тебя до слез. Жалғастырамыз. Қартайып кеткен Человек Паук. Ей, балам, Ау, мына келші, айналайын. а? Мынаны ана жерге жабыстыра қойшы, айналайын. Достар, бізге концерт қатты ұнады. Өте бір керемет әсер алдық. Маған қатты ұнайды. Сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Да, Маған Камила? да. Қатты ұнады. Білмеймін, сіздерге жеткізе алмай тұрмын сөзбен. Достар, сосын біз концерт соңында жайдарманда ойнайтын Сағыз құрамасымен фотоға түстік. Gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rockabye, baby, rockabye. Достар, бұл видео сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, лайк басыңыздар және де комментарий жазыңыздар және біздің каналымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Достар, бұл влогтың екінші бөлімі болады, күтіңіздер. Сау болыңыздар.